Таразда халықтың ұсыныс тілегі тыңдалатын қоғамдық қабылдау өтті. Бұл жылы Бұқараның базынасы көбіне баспана мәселесіне қатысты болды. Көмек сұрай келген азаматтарға мамандар шешімі табылады деп отыр. 2007-де жазылдым, содан әлі аламай атырмын. Райкүләже 10 жылдан бері баспана кезегінде тұр. Немересінің қолында тұратын кейуана баспанамен қамтамасыз етуді сұрап отыр. Жиында жауаптылар үйлі болудың оңтайлы жолдарын түсіндірді. Айтуланша, қарияның кезегі келсе де тек бір бөлмелі пәтерге ие бола алады екен. Ал мемлекеттік қызметтегі немересі жаңа бағдарламалар арқылы 2 немесе 3 бөлмелі пәтерге қол жеткізе алады. Қандай жаңағы үлгі бар, басқа жеңілдіктер бар, соның бәрін обалдарға істетейік. Жайлап жаңа бір жыл шотын ашады, түсінген алады, солай ғой. Қанша пайызбен қазір? 7%. 7% жеңілдетілген 25 жылға деп таңдаған пәтерін жаңа үйден алады. Балаларға соны көмектесейік онынша. Ал енді сіздікі кезегі келген кезде сіз оның өзіңіздікін тағы аласыз. Қабылдауға келгендердің дені тұрғын үй керек деп көмек сұрады. Өзге де мәселелермен келгендерін некен саяқ. Мамандар салынып жатқан тұрғын үйлер құрылысы аяқталған сәтте тізім бойынша тұрғандарға кезекпен пәтер кілті табысталатын болады дейді. Әсел Ишанбек, Әділбек Самаликов, 77 News.